Армысыздар, жетсу орнасында қортынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берқызы, сурда одармада Айгүл Жумаш қызы. Алдымен аңдатпа. Алматы облысының даму деңгейі қарқынды. Облыстық әкімдікте алғашқы 90-дағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер сараланған жиын өтті. Европалықтардың Қазақстанға деген қызығушылығы жоғары. Өңірімізге Чехиядан арнайы делегация келіп, агроөнеркәсіп кешендерінің жұмысымен танысты. Облыс құрамасына іріктеу. Талдықорғанда велоспорттан жасөспірімдер арасында жарыс басталды. Алматы облысында соңғы 4 айда өнеркәсіп көлемі 250 миллиард теңгеге жеткен. Мұнымен қоса облыста 300-ге жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. Бұл туралы бүгін облыс әкімдігінде өткен алғашқы 90-ды қорытындылаған жиында айтылды. Өңір басшысы Амандық Баталов соңғы 4 айдағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерді саралап, алдағы міндеттерді белгіледі. Алғашқы 90-ның қорытындысы бойынша өңір экономикасының әлеуеті артып, даму қарқыны сақталған. Өнеркәсіпте 11 жаңа нысан бой көтеріп, 5 өндіріс орны кеңейтілген. Жеңіл өнеркәсіп көрсеткіші де 14%-ға артып, саладағы жалпы өсім 104,2%-ға жетті. Ауыл шаруашылығында да ілгерілеушілік байқалады. Жыл басынан бері салада 96 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Агроөнеркәсіпті дамытуға бағытталған 59 жоба жолға қойылған. Объем промышленного производства. Ағымдағы жылдың қаңтар-сәуірінде салаға 13,1 миллиард теңге инвестиция тартылды. Қазіргі таңда 50 ауыл шаруашылық кооперативін құру жоспарлануда. Мұнымен қоса егістік алқабының көлемін көбейтсек деп отырмыз. 953 мың гектарға дейін жеткізсек, өткен жылмен салыстырғанда 5,5%-ға артады. Алғашқы нәтижелер жаман емес, десе де құрылыс саласындағы көрсеткіштер көңіл көншітпейді. Ақсу, Еңбекшіқазақ, Балқаш, Іле, Қаратал, Сарқан аудандары мен Талдықорған қаласындағы құрылыс жұмыстары біраз кенжелеп тұр. Осыған байланысты Амандық Баталов өз орынбасарына ескерту жазады. Саладағы салғыртта сылбыр жұмысына ренішін білдірді. Мұндай жалпылама баяндама емес, экономикалық сараптама жасауын керек. Қандай кемшіліктер бар, индикаторлық көрсеткіштер қандай, не жасауымыз керек, нелер әлі жасалынбай жатыр. Осыларды айтуын керек емес пе, жасалынған жұмыстарды тізіп шығудың қажеті жоқ. Сонда ғана жұмыста нәтиже болады, алға жылжу болады. Өткенмен салыстыра отырып, жасау керек әр нәрсені. Мұнан соң облыс әкімі аудан басшыларын тыңдады. Өңірдегі 19 елді мекеннің алғашқы 90-да атқарған жұмыстарын саралады. Мәселен, Ескелдіде соңғы 4 айда жұмыспен қамтуға бағытталған 11 жоба жүзеге асырылған. Сонымен қатар 4 елді мекен ауыз сумен қамтылып, ауыл шаруашылығындағы өндірілген өнім көлемі 111%-ға өскен. Ауданымыздың әлеуметтік экономикалық даму негізгі көрсеткішінде өсім байқалады. Атап айтқанда, ауыл шаруашылығы саласында жалпы өнім 2,6 миллиард теңгені құрап, былтырғы жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 111%-ға артып отыр. Ауданда бүгінгі таңда 2200 гектар қант қылшасы егіліп, қазір күту жұмыстары басталды. Төрт айдың қорытындысы бойынша білім сапасының көрсеткіштері де жақсарған. Жыл басында білім беру сапасы 53% болса, қазір 61%-ге жеткен. Бүгінде облыста 800-ден аса мектеп бар. Биыл оларды жаңа технологиямен жабдықтап, цифрландыруға 1,5 миллиард теңге бөлінген. Қаржыға 1800-ден аса компьютер сатып алынып, шалғай ауылдағы мектептерге берілді. Нәтижесінде елді мекендердегі білім ордалары интернет жүйесіне қосылды. Осы оқу жылында 17 мың жетісулық мектеп бітіреді. Олардың 80%-ы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыспақ. Облыс әкімі сала жетекшісі мен аудан басшыларына алдағы сынақты жүйелі ұйымдастыруды тапсырды. Показатели в республиканском районе масштабы. Бізде қазір 13 ұбыты өткізу кешені бар. Барлығын талапқа сай дайындап қойдық. Бүгінгі күні тестілеудің орташа көрсеткіші 80%-ды көрсетіп отыр. Енді үлкен сынақта түлектер жақсы көрсеткіш көрсетеді деп үміттенеміз. Сонымен қатар биылғы оқу жылында 19 мектеп пен 30 нысанды күрделі жөндеуден өткіземіз. Облысты газдандыру жұмыстары да жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Бүгінде жетісу жерінде 123 елді мекен көгілдір отынға қосылған. Жыл соңына дейін 900 шақырымнан аса газ құбыры тартылмақ. Қазір газға қосылған 123 елді мекен бар. Газдандыруды 26%-ға жеткізіп, облыстағы елді мекендерді көгілдір отынға қосудың екінші-үшінші кезеңдерін атқарып жатырмыз. Биыл бұл жұмыстарға 9,3 миллиард теңге бөлініп отыр. Талдықорған бойынша бірінші кезеңдерде 430 абонент қосылды. Сарыөзек, Үштөбе, Бақанас елді мекендерінде құрылыс монтаждау жұмыстарын бастадық.
Жиында жылту маусымына дайындық жұмыстары да пысықталды. Былтыр қыстан қысылмай шығу үшін 6 миллиард тенге бөлінген. Нәтижесінде жылту қазандықтарына 290 тоннадан аса қатты отын түсірілді. Басқосуда Амандық Баталов алдағы қысты да ойдағыдай өткеру керектігін міндеттеді. Әсіресе әлеуметтік нысандарды қадағалау қажеттігін тапсырды. Жиын соңында облыс әкімі өткен жылту маусымында белсенділік танытып, жүйелі жұмыс жасаған аудан қала басшыларын марапаттады. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шынгенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Елбасы өткен аптада Жетісу өңіріне жұмыс сапарымен келген болатын. Облыстың әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерімен танысып, оң бағасын берген еді. Сонымен қатар бірқатар тапсырмалар жүктегені белгілі. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов барлық аудан қала басшыларын жинап, арнайы жиын өткізді. Президент жүктеген міндеттерді талқылап, алдағы жұмыс жоспарын бекітті. Жетісу жеріне сапарында мемлекет басшысы өңірдегі туризмді дамытуға күш салуға нақты тапсырма берген болатын. Нұрсұлтан Назарбаев Айдын-Дала көлді еліміздегі ең көп демалушы баратын орынға айналдыру керек деді. Ол үшін ең алдымен көлдің жағалауын беріктендіруді тапсырды. Бұл ретте қаражат бөлініп, Ақши және Көктұма ауылдарында тиісті шаруалар атқарылмақ. Сонымен қатар президент тазалық мәселесін назарға ұстауды да міндеттеген болатын. Бұл мәселе бойынша облыс әкімі жауапты тұлғаларға қоқыс жәшіктерін орнатып, заманауи техникаларды бөлу керектігін баса айтты. Президент айтқандай, Алакөлді туристер ең көп келетін орынға айналдыруымыз керек. Биылдың өзінде 1 миллион адам тынығып қайтады деген жоспар бар. Жергілікті бюджет есебінен коммуналдық қызмет көрсететін мекеме құрып, арнайы техникалар сатып алатын боламыз. Сонымен қатар елбасы өңірде мал шаруашылығы мен өсімдік шаруашылығына баса назар аударуды тапсырды. Жеміс-жидек пен көкөніс өндірісін ұлғайтуды жүктеді. Бұл бағытта да жұмыстарды одан әрі жандандыруымыз қажет. Қант қызылшасы алқабының аумағын да ұлғайтатын боламыз. Жиында сөз алған облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев өңірдегі құрылыс жұмыстарының жүргізілу барысына тоқталды. Аудан әкімдеріне мектеп салуда жоспардан кешігіп жатқан мердігер мекемелерді қадағалауды тапсырды. Мұнымен қоса құрылыс талаптарын ескеру қажеттігін жеткізді. Әсіресе Іле, Талғар, Еңбекші Қазақ аудандарында нысандардың заңсыз салынуына жол бермеу қажеттігін айтты. Бірінші кезекте аудан әкімдері сіздер қадағалау керексіздер. Ғимараттар өз аймақтарыңызда салынып жатыр. Ол мейлі қандай нысан болсын, алдымен рұқсат қағазын алған соң құрылыс жұмыстарын жүргізсін, заңды құжаты болуы керек. Кеше Іле, Талғар аудандарында болдым. Құрылыс талаптарын бұзған мердігерлерге жұмысты тоқтатуын тапсырдым. Тіпті қызыл сызықтың үстінде салынып жатқандары да бар. Доғару керек қой ондай заңсыздықты. Ал облыс әкімінің орынбасары Айдарбек Байжанов өңірлерді газдандыру мәселесіндегі кемшіліктерді тілге тиек етті. Өткен қыс қатты болғандықтан содан сабақ алып, көмір мен газ мәселесіндегі жағдайдың қайталанбауына күш салуды аудан басшыларына баса айтты. Жалпы жыл соңына дейін аймақтағы 19 елді мекенді көгілдір отынға қосып, газдандыру деңгейін 30%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Сондай-ақ Айдарбек Байжанов санитарлық тазалық жұмыстарының жүргізілу барысындағы олқылықтарды да тілге тиек етіп, барынша қадағалауды жүктеді. Еңбекші Қазақ аудан, Іле ауданда, Талғарда мына социальный объекттер срочно порядке тапсырма болған газға өткізуге. Сонымен баған Амандық Абаш тапсырма бергендей, арғар распредсети, нужно искать инвесторов и частных этих, как его, тошек. Но все вот это то, что келетін Үштөбеге де, Сарыөзекке келетінде арғарай президент жүктеген міндеттердің тағы бірі әлеуметтің әлеуетін көтеру. Осы орайда өңірде елбасының бес әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру жұмыстарын жандандыру керек. Жиында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Жақсылық Омар кейбір өңірлерде халық арасында үгіт-насихат жұмыстары баяу екенін айтты. Бұдан бөлек биыл жетісулық 100 түлек тегін оқу мүмкіндігіне ие болмақ. Сондықтан аудандардағы жауапты мамандар үміткерлерді әкім грантына тездетіп ұсынулары тиіс. Өйткені 20 маусымға дейін тізім нақтылану керек. Можно сказать, по всем районам, городам. Барлық аудандарда бес бастаманы түсіндіру жұмыстары өте баяу жүріп жатыр деуге болады. Кейбіреулері тіпті түсінбейді. Ол қандай бағдарлама не береді дегендей. Сол үшін ауылдарда, аудандарда қарапайым халықпен кездесу, түсіндіру, талқылау жұмыстарын жүргізу керек. Дөңгелек үстел жиын өткізіп, оның тиімділігін тұрғындарға түсіндіру қажет. Біз халыққа жеткізіп, оларды ақпараттандырмасақ еш нәтиже болмайды. Сондықтан аудан басшылары сіздер белсене атсалысыңыздар. Жиын соңында Амандық Баталов әр басқарма басшысы мен аудан әкімдеріне нақты тапсырмаларды жүктеді. Өңірдің әлеуетін көтеруде барлығын бірігіп жұмыс істеуге шақырды. Жоғарыда аталған кемшіліктерді ретке келтіріп, жүктелген міндеттерді жауапкершілікпен орындауларыңыз тиіс деді. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шынгенже, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Европалықтардың Қазақстанға қызығушылығы артып келеді. Елімізге жұмыс сапармен Чехия Республикасының парламентінен депутаттар палатасының делегациясы келді. Ауыл шаруашылық комитетінің өкілдері сапар аясында Алматы облысының агроөнеркәсіптік кешенімен арнайы танысуға өтінім беріпті. Кеше шетелдік топ Талғар ауданындағы Байсерке агромен Еңбекші Қазақ ауданындағы Амал био серіктестіктерінде болып қайтты. Ең алдымен олар Алматы облысы әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіровпен кездесіп, ниет тілектерімен бөлісті. Алматы облысы әлемдегі 93 мемлекетпен экономикалық байланыста. Чехия бірі, Европадағы серіктес ірі. 2017 жылы өзара алыс-беріс 3 есеге артты. Импорты көп әрине, 12 миллион долларға жуық. Экспорт 1,1 миллион доллар. Әзірге чехтар бізден тек балық жон етін алып жатыр. Бізге қалаулысы асыл тұқымды мал мен сапалы орг техникасы. Қорғастағы құрғақ порт пен Батыс Европа, Батыс Қытай жобалары жүзеге асқалы тартымдылығымыз артып тұр. Чехтар да мұхит асып келді, мұраттарын баяндап берді. Ауыл шаруашылығында қатынасты арттырғысы бар. Приехали в Алматинскую область, которая получила высокую оценку вашего президента. Алматы облысына арнайы келдік. Сапарымыз алдында ғана президенттеріңіз осы аймақтың дамуына жоғарғы баға берді. Ауыл шаруашылығы да Қазақстан бойынша ең озық деп естідік. Бұған дейін Астанада мәжілісте ауыл шаруашылық министрлігінде болдық. Саладағы өзара іскерлік байланыстарды әр тараптандырғымыз бар. Бұл жолы мүмкіндіктерді анықтай келдік. Байсерке агро. Европалықтардың өзі таңдана тамашалап жүрген холдинг. Жалғыз құрылтайшысы Темірхан Досмұхамбетов. Жетістігіне әлемдік озық технология мен отандық ғылым сеп. Көпсалалы ғылыми өндірістік кешенін дамытуға 6 академик, 36 доктор атсалысуда. Чехтарға жоңышқасын көрсетті. 7 мәрте орады. 90% су үнемдеп, өсімдіктің тамырын тікелей суғаратын заманауи қондырғысын таныстырды. Тауарлы сүт фермасын туфлимен аралайсың. Сиырлары желдеткішті қораларда тұр. Желіндері жетістіктерін аңғартқандай. Алды жылына 12-16 мың тонна сүт береді. Бұзаулары мен бұқаларын да көрсетті. Мал сапасын эмбрион мен генетика деңгейінде көтеріп жатқан шаруашылық. Чехтар айнал соқтады. Қызғанбаса да қызыққандарын жасырмады. Біз өте керемет әсердеміз. Европаның фермаларына бергісіз. Тамаша, Темірхан Досмұхамбетов мырзаға чехиялық қаралы сиырдан да алыңыз деп қолқа салдым. Алматы маңында чех кәсіпкері Ковштайн мырзаның шағын фермасы бар. Біздің қаралы сиырлар да жоғарғы өнімді. Темірхан Мыңайдарұлы мың идеялы тұлға. Игістер айғақ. Холдингі агрокешенде рекордтық көрсеткіштерге ие. Енді чехиялық жоғары өнімді ақ ешкілерге қызығушылығы оянып жүрген көрінеді. Ешкі сүті шипалы. Чехтармен аса асылдыларын сатып алу жөнінде тілдесті. Артынан арқаландырар арғымақтарын көрсетті. Четінен чемпион, четінен атақты. Ағылшын, араб, ақалтеке. Қонақтар ауыздарын ашып көздерін жұмды. Еңбекші Қазақтағы Амал био серіктестігінің бағы да бабында тұр. 150 гектар, жоспар 350-ге жеткізу. Европалық көшеттер евростандартқа сай үздік технология. Сүйекті жемістер өсіріп жатыр. Соңғы кезде Чехияның алшасы мен өрігін сыннан өткізіп көріпті. Выжил только чешская черешня. Сажираем чешская черешня. И слива. А швецкая. Асқар Сабыров Америкада тұрған, Нью-Йорктегі үйімен бизнесін сатып, отанға оралғалы басты тірлігі осы. Өзімді таптым, атамекеніме жететін жер жоқ дейді. Америка Германиямен байланысы тығыз, техникасы да, технологиясы да солардыкі. Чехиямен де тәжірибе алмасқысы болыпты. Виза аштыру күрделі, айнып қалдық деп қалды. Елшіліктегілер елең етті, түртіп алды, түйткілді тұстарын қайта қарамақ. Негізі біздің чехиялық техника өзге елдердікінен сапалы да арзандау. Агротехнологиямызды үйренуге тұрарлық. Бәлкім насихат жеткіліксіз. Ал виза аштыру жағынан қандай кедергілер болған біз міндетті түрде анықтаймыз. Біз қазақстандық тараппен қарым-қатынасты жақсарта түсуге құлқылымыз. Сапар босқа кетпеді. Чехтар жетісулық бағбандарды өз елдеріне шақыра кетті. Алдағы күзде өздері де ең таңдаулы деген фермерлерін Алматы облысына әкелгісі бар. Инвестиция құюға да қолайлы әрі сенімді аймақ екен дейді. Әсерлері әлеуетті жобаларға ұласатындығын мегізеп. Гүлжанат Мақұлжанова, Ғабит Қабдырахман, жетісу телеарнасы.
Алматы облысы қызылша өсіруде қандай техникаларды қолданады? Шаруалар жоғары технологиялы құрал-жабдықтарды тиімді пайдаланып жүр ме? Осыны білмекке аймаққа америкалық Amity Technology компаниясын негізін қалаушы Брайан Дал бастаған делегация келді. Танымал кәсіпкер Ескелді ауданындағы Хильниченко шаруа қожалығының егіс алқабын аралап көрді. Кейін облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіровпен кездесіп, агротехникалық жұмыстар жайын талқылады. Брайан Дал ауыл шаруашылық техникалар мен құрал-жабдықтарды өндіретін америкалық компанияның негізін қалаушы. Астана экономикалық форумына қатысып жатқан кәсіпкерді Жетісу жеріндегі қызылша шаруашылығы қызықтырады екен. Мәртебелі қонақ тәтті түбір өсірумен атақ шыққан шаруа қожалығының егіс алқабында болды. Шаруашылық жетекшісі тұқым себуден өнім алуға дейінгі жұмыстармен таныстырды. Кейін қызылша өсіруге қолданатын қолдағы бар техникаларды көрсетті. Осы жерде америкалық бизнесмен өздері шығаратын ауыл шаруашылық техника қалар жайлы мағлұмат беріп, ерекшеліктеріне тоқталды. Америка нарығында 85% ауыл шаруашылық техникалары біздің компания өндірген. Оның ішінде дәл осындай қант қызылшасын себуге, жинауға арналған трактор, комбайндар да бар. Сатылған техникалардың әрбірінің сапасына компания жауап береді. Шаруалар оны дұрыс қолданудың арқасында мол өнім алып жатқанын уақыттың өзі әлде қашан көрсеткен. Кәсіпкер жетісулық шаруашылық қолданысындағы техникаларға да тәнті болды. Әсіресе тұқым сепкіш кешендері қуатты. Тонналап өнім алуының бір сыры осы техникалық мүмкіндігінің жоғары болуында деп топшылады. Мұны қожалық басшылары да мойындайды. Заманауи техника және технология мол өнім кепілі бекені бәрімізге белгілі. Біз орташа есеппен гектарына 700-800 центнер өнім аламыз. Қызылша шаруашылығында ең әуелі сапалы тұқым маңызды. Содан кейін мықты техника күшіне сүйене отырып, тыңбай еңбек ету керек. Әрине, өнім алуға ауа-райын тигізетін әсері жоғары екендігін айта кету керек. Жалпы америкалық бұл компанияның Қазақстандағы агроөнеркәсіп саласында қызығушылық танытуы тегін емес. Жері көп қазақ елі үшін егін егіп өнім өндіруде ауыл шаруашылық техникасы қажет. Шетелдік кәсіпкерлерге де мұнда жақсы жағдай жасалған. Оның үстіне қаңтар айында президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ақшқа ресми сапары аясында дәл осы компаниямен бірлескен жобаларды орындау бойынша келісім жасалған. Компания өкілдері Алматы облысындағы аграрлық сектордың әлеуетімен де танысып шықты. Басқосуда облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров Жетісудың төл дақылы қант қызылшасын өсіру жайлы әңгімеледі. Әрі шетелдік меймандарға қандай да бір тың жобаны бірлесе жүзеге асыруға жергілікті биліктің дайын екенін жеткізді. Мұхит Тоқтасын, Жайық Құрманбаев, Жетісу, Талдықорған. Биыл өңірде елді мекендерді сапалы ауыз сумен қамту үшін 51 жоба жүзеге асырылады. Оған 8-7 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұл қаржыға 169 шақырым сумен кәріз жүйелері тартылып, 506-да 3 шақырымы жаңғыртылады. Сонда 210 мың адам сапалы ауыз су ішіп, ескірген желілер 46%-ға дейін кемейтін болады. Бұл туралы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Талғар қаласында өткен облыстық мәслихаттың көшпелі отырысында айтты. Тұрақты комиссиялар қатысқан жиында өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасына сәйкес халықты ауыз сумен және су бұрудың көрсетілетін қызметтермен тиімді және ұтымды қамтамасыз ету мәселесі қаралды. Жалпы біздің облыс елді мекендерді орталықтандырылған сапалы ауыз сумен қамтуда 87.3%-мен республикада алдыңғы орында тұр. Соңғы 2015-2017 жыл аралығында бағдарлама аясында 25.4 миллиард теңге облыста 221 нысанда сумен қамтамасыз етумен суды бұру іске асырылды. Десе де Панфилов, Қарасай, Еңбекшіқазақ, Іле ауданында проблемалар 5 жоба бар. Сондай-ақ шекарадағы Нарынқол мен Талғар ауданында да су тапшылығы. Депутаттар бұл мәселелерді талқылап, шешу жолдарын ұсынды. Кейбір елді мекендерде мынау су құбырлардың әлі күнге дейін иесі жоқ. Жалпы осы мәселелердің бәрін бір жүйелеуіміз керек. Біріншіден осы аудандағы су жүйелері, суды жаңағы бұру мәселелеріне айналысатын мекеме, оның жаңағы басқаруы сол ауданның көлемінде болса. Екіншіден елді мекендерге судың бәрін беріп жатқаннан кейін оған біреу ие болу керек қой. Жеке меншікке берудің әңгімесі көтеріліп жатыр. Бүгін ода дұрыс па? Осының анализін сараптау қалай болады келешекте? Осыған бір көз жеткізудің әңгімесі болды. Үшіншіден мына суды басқаратын мекеменің материалдық техникалық базасы.
Биылғы жылдың үш айында өңіріміздегі мемлекеттік мекемелер 1 миллионнан аса адамға қызмет көрсеткен. Оның ішінде 600-ге жуығы электронды түрде берілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 12% аз. Бұндай мәлімет ведомствоаралық жұмыс тобының кезекті отырысында айтылды. Басқосу барысында халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары жұмыс тәртібін бұзғаны мәлім болды. Мысалы, Кербұлақ, Қарасай, Еңбекшіқазақ және Талғар аудандарындағы қызметкерлер өз ісіне немқұрайлы қараған. Жиында жұмыс тобы осындай жағдайларды болдырмау үшін бақылауды күшейту туралы шешім қабылдады. Мемлекеттік көрсетілетін қызметтердің сапасын арттыру бойынша мемлекеттік қызметтерді алу кезінде мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған қолайлы жағдайлардың жасалу бойынша электронды түрде көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерінің дамыту бойынша мәселелер толық көлемді қаралып өзінің ұсыныстарын береді. Жұмыс тобы мүшелерінің ұсыныстары қабылданып, әрмен қарай орындалатын болады. Биыл Алматы облысындағы мүгедек жандарды оңалту үшін 3 миллиард теңге бөлінген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 30% артық. Қарастырылған қаражат қалай жұмсалып жатыр? Көрсетілетін медициналық қызметтің сапасы қандай? Облыстық Нұр Отан партиясының кезекті басқосуында осы мәселе талқыланды. Жиынға келген мамандардың айтуынша, өңірімізде 21 инватакси жұмыс істейді. Биыл тағы 9% алу жоспарланған. Сонымен қатар жыл соңына дейін қимыл қозғалысы шектелген азаматтарды қоларбамен, протезбен 100% қамту көзделген. Одан бөлек мүмкіндігі шектеулі жандардың жартысынан көбіне емдеу сауықтыру орталықтарының жолдамасы берілмек. Кедергісіз келешек бағдарламасының орындалуын талқылаған партия өкілдері кемшіліктерге де назар аударды. Өңіріміздегі 8 әлеуметтік мекемеде пандус жоқ. Мұндай олқылықтар Еңбекшіқазақ, Ескелді, Қарасай және Панфилов ауданында анықталған. Партия өкілдері жауапты мекеме басшыларына ескерту жасап, тез арада пандус жасауды тапсырды. Жеке мүгедектерді оңалту бағдарламасы бойынша былтырға қарағанда былтыр біз 67%-ға жапқанбыз. Биыл кресло арбалар бойынша және сурдо құралдар бойынша біз 100% жабамыз. Тифло құралдар бойынша 70%-ға дейін жабамыз. Өткен айтқандай, читающий машиналар қымбат тұрады, оларды енді жаба алмайтын шығармыз. И санаторно-курорттық емделуге былтыр 49%-ға жабылған, биыл біз оны 60-65%-ға дейін жабылу мүмкіндігіміз бар деп ойлап тұрмыз. Енді әлемдегі бүгінгі күннің басты оқиғаларын айтамыз. Назарларыңыз жаһан жаңалықтар топтамасында болсын. Бейжің сауда-экономикалық мәселелерін шешу үшін Вашингтонмен жұмыс істеуге дайын. Мұндай мәлімдемені Қытайдың мемлекеттік кеңесінің вице-премьері Люхе ақш басшысы Дональд Трамппен кездесуінде айтты. Екі ел сауда-экономикалық саладағы тең құқылық пен өзара тиімділік негізінде әріптестік орнатпақ. Сондай-ақ вице-премьер Қытайдың технологиялық экспортына шектеулерді жеңілдетуді талап етті. Конго елін Эбола індеті жайлай бастады. Салдарынан 19 адам көз жұмып, ауруды 45 тұрғын жұқтырған. Сонымен қатар науқастармен қарым-қатынаста болып деген 500-ге жуық адам дәрігерлер бақылауына алынды. Күн сайын кеселді дертті жұқтырғандар саны артып келеді. Қазіргі таңда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл елге алғашқы вакциналарды жеткізді. Естеріңізге сала кетсек, бұл індет өткен жылы 10 адамның өмірін қиған еді. Жалпы Конгода қатерлі вирус осымен 9-ші рет қайталанып отыр. Жер шарына аса қуатты магниттік дауыл жақындап келеді. Ол адамдардың сана сезіміне әсер етеді дейді ғалымдар. Алдағы күндерде сезімтал адамдардың басы ауырып, бойында әлсіздік белгілері байқалуы мүмкін. Метеорологтардың айтуынша магниттік дауылдың жерге жету ықтималдығы 15%-дан 35% аралығын құрайды. Алайда тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ, себебі дәл мұндай геомагниттік дауыл адам өміріне қауіп төндірмейді. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Рахат Рахымжанов, Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Алматы облысында жыл басынан бері 300-ден астам жол көлік оқиғасы болып, 500-ден аса адам жарақат алған. Көлік қақтығысын болдырмау үшін жұмыс істеп жатқан Ішкі істер департаментіне енді облыстық саламатты өмір салтын ұстану орталығы болыспақ. Олар бүгін арнайы акция өткізіп, жүргізушілерге жол бойында дәріс оқыды. Жол апатына ұшырамаудың алғы шарты қандай? Қайғылы оқиғалардың қайтсек алдын аламыз? Жүргізушінің қандай әрекеті жол апатына себепші? Орталық мамандары бүгін осы тәрізді сұрақтар бойынша сауалнама жүргізді. Жүргізушілерді тоқтатып алып, сұрақ қойды. Ақыл кеңестерін айтып, ақпарат берді. Дұрыс жауап бергендерді арнайы сыйлықтармен ынталандырды.
жыл басынан бері Алматы облысы автожолдарында 300-ден астам жол көлігі оқиғасы тіркеліп, оның салдарынан 65 адам қаза тапса, 500-ден астам адам әртүрлі дене жарақатын алған. Оның ішінде 132 дерегі жаяу жүргіншілерді басып кету, оның салдарынан 32 адам қаза тапса, 100-ден астам адам әртүрлі дене жарақатын алған. Жол патрульдік полиция қызметкерлерімен барлығы 32510 әкімшілік құқық бұзушылығы анықталған, оның ішінде 523 көлік жүргізуші мас күйінде басқарғаны үшін басқару құқығынан айырылған. Саламатты өмір салтын сақтау орталығының бастамасын облыстық Қызылай қоғамдық бірлестігі де қолдаған. Олар жүргізушілерге алғашқы дәрігерлік көмек түрлерін үйретті. Себебі апат кезінде көп адам дер кезінде көмек көрсетілмегеннің кесірінен көз жұмады. Сондықтан көлік тізгініне отырған әрбір азамат жедел жәрдем жеткенше медициналық көмек көрсету түрлерін білген жөн дейді мамандар. Тұрғындардың денсаулық сақтауға, нығайтуға, әр адамның өз денсаулығына деген жауапкершілігін арттыруға бағытталған. Және де көріп отырғандай, осы акцияда біздің волонтерларымыз, 4-15 мектептің оқушылары әрдайым осындай акцияларға қатысып, өз үлестерін қосып, белсенді қатысып жатқанына алғысымызды білдіреміз. Аққалатты мамандардың жол бойындағы акциясы кешенді түрде өтті. Облыстық наркологиялық диспансер мен қалалық емхана мамандары да шақырылыпты. Олар жүргізушілерге сергектік, дұрыс тамақтану жайлы ақыл кеңес беріп, шылым мен ішімдіктің зияндығы туралы ескертпелер таратты. Ал сол жерде темекісін тастаған жүргізушінің қолына алма ұстатты. Шараның тағы бір тармағы жасөспірімдер мен студенттерге бағытталған. Оларды қызықтыру үшін денсаулық, тәрбие жайлы ақыл кеңестер интерактивті ойын түрінде ұйымдастырылған. Мұндай жоба алдағы уақытта жалғасады дейді мамандар, яғни ай сайын өткізілмек. Қамшат Мұхамеджан, Роза Дүйсебаева, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Велоспорттан жасөспірімдер арасында Талдықорған қаласының кубогы үшін жарыс басталды. Оған еліміздің 7 облысы және 7 өңірінің барлық аудандарынан 200-ге жуық велошабандоз қатысып жатыр. Бұл жарыстың өтуіне қала әкімдігі мен облыстық Кивилев атындағы велоспорт мектебі ұйытқы болып отыр. Республикалық жарыстың ашылу салтанаты Жетісу орталық стадионында өтті. Қатысушылар жас ерекшелігі бойынша екі топқа бөлінді. Енді олар алдағы 3 күнде Талдықорғанның тас жолына шығып, өзара мақтан анықтайтын болады. Менің қатысқаным 3 жыл болды, және де мен сол 3 жылдың ішінде Алматы облысының чемпионы атандым. Және де басқа да көптеген жарыстарға қатысып, жүлделі болдым. Астана велокомандасына барып, сол жерде өнер көрсеткім келеді. Және де Александр Винокуров, Фаби Ару деген спортшылар сияқты өзімнің отанымды жарыстарда көктуын желбіреткім келеді. Жас саңлақтар велобәсекенің бірінші күні командалық есепте бақ сынасты. Сайыс жолы 25 шақырымға созылған. Ертең спортшылар топтық кезең бойынша өнер көрсетеді. Жалпы велошабандоздар Талдықорған Текелі бағытындағы Жазық тас жол мен Ескелді ауданындағы таулы аймақта жарысады. Біз бұл жарысты осымен екінші жыл қатарынан өткізіп жатырмыз. Алғашқыда қатысушылар саны 60-70 болса, биыл 200-ге жуықтады. Облыс құрамасын осы жерде іріктеп аламыз. Артынша Саран, Петропавл қалаларында болатын республикалық турнирлерге апарып дайындығын пысықтаймыз. Велошабандоздар 3 күн бойы жекелей және топтық бәсекеде 100 шақырымнан аса жолды жүріп өтеді. Бұл сында спортшылар барын салары анық, өйткені озып шыққандар облыс құрамасына алынып, ел біріншілігіне қатысуға жолдамалады. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.